Теңгемен кіріп, өзіңіз 49 мыңнан қойғандықтан, сіз мына 7 мыңдықты да аласыз бонусты, оған қоса 14 мың бонусын, оған қоса 28 мың бонусын аласыз. Осыны есептейтін болсаңыз, 5 миллион 12 мың теңге шығады. Міне, 10 аптада осы 5 миллионды алуға мүмкіндік бар. Кем дегенде 15 миллион шығады. Не себеп? Себебі мен тек қана бір бонустан санап тұрмын, а сіздің жеке шақырған әрбір кісіден сіз 9800-ден алып отырасыз. 10 адам шақырсаңыз, 98 мың, 100 адам шақырсаңыз, 980 мың болады, мәселен. Көрдіңіз ба? Сол себептен осылай. Енді платина деңгейінде әрбір кісіден 11 200 теңге түседі, изумрудта 22 400 теңге түседі, ал бриллиантта 44 800 теңге түседі. Бұл дәрежелерге командамен жететін боламыз. Осы дәрежеде тұрып, 10-шереңдікке дейін команда құрып алатын табысымызды айта кететін болсам, онда платина дәрежесінде 5 миллион 400 мыңдай теңге шамамен, изумрудта 11 миллион 600 мыңдай теңге және бриллиантта 22 миллион 947 мыңдай теңге түседі. Көрдіңіздер ма? Міне, осы планмен 10 аптада бізбен бірге жұмыс жасап, 5 миллион теңгеге ие болыңыздар.